происшествие, которое произошло, да? Мы все на одной стороне. Можно я тогда скажу вот такую вещь? Бостандық ауданының прокуратура қызметкерлері тұрғындармен келіссөз жүргізуге келіпті. Айтуынша, шыққан сот шешімін орындау керек. Әрі қарай екі тарап сот алдында кездесулеріне болады дейді ол. Бірақ тұрғындары мұнымен келіспеді. Тұрғындар автотұрақтың алдын түгел қоршауға алып, дайын тұрған техника мен көліктерді сүруге бөгет жасады. Оларды тыныштандырамыз деп келген полицейлер болса, сот орындаушыларды тұрғындардан арашалады. Наразылардың айтуынша, Әл-Фараби көшесінен сәл жоғарыда тұрған бұл автотұраққа 14 қабатты үй салу мүлде қисынсыз. Онымен қоса олар біз көрген құжатта бұл жер учаскесі үй салуға арналмаған, салынған тұрғын үйлерге қызмет көрсету мекемесіне арналған жер дейді. Қырық жыл бұрын осы аумақтың тұрғындары өз қаржыларына көліктерін қою үшін автотұрақ ретінде салған. Ал әкімдік сол кезде бұл жерді автотұрақ салуға берген. Менің әкем көлігін осында қойған. Енді қазір мен қойып жүрмін. Бұған дейін біз бірнеше рет әкімдердің қабылдауында болғанбыз. Олар бізге құрылыс басталғанша автотұрақ жерін береміз деген. Цивилизованный паркинг, чтобы люди могли парковать. Сот орындаушылары бүгінде сот шешімін орындай алмайдар қасты, ал тұрғын үй саламыз деген құрылыс компаниясы барлық құжаттарының заңды екен бұған дейін Азаттыққа айтқан болатын. Нұргүл Тапаева, Тоқмода Құсайынов, Азат Ньюс.